сұрақ мазалап жүреді мені. Иә. Әйтеуір артыңыздан келатқан ініңізбін. Талай тығырықтардан алып шықтыңыз. Өмірде қалай сүру керек екенін үйретіп жатсыз әйтеуір. Рахмет. Аға, енді сізден бір ақыл кеңес сұрасам ба деймін. Сұра. Аға, осы екіншісін алсам қалай болады? А что, біріншісі болмады ма не? Біріншісі болмады, аға, қиналып кеттім. Да? Ну енді ал енді, қиналсаң не істейсің? Екіншісін ал. Алып жатыр ғой талай жігіттер. Иә. Қазір таныс жігіттің барлығы екіншісін алып жатыр екен да? Дұрыс, алу керек. Аға, сіз екіншісін алдыңыз ба? Екіншің не? Мен ешім жоқ па? Үшіншісін алып қойғанмын уже. Қалайша үшеу? Положенасы екеу емес пе өзі? Негізі положено төртеу. Қалайша? Мықты жігіт тоқал алады. Мықты әйел тоқал жұмсайды деген осы. Ой, аға, сіз не айтып тұрсыз? Сен не айтып тұрсың? Вакцинаны айтып тұрмын мен. Вакцина айтып жатсың ба? Иә, екіншісін аламыз ба, алмаймыз ба? О, ақымақ, мен бағанадан бері тоқал туралы айтып келе жатырмын ғой. Мен тоқалды айтып келе жатырмын. Қой, жаға, сіз тоқалды айт.